Айт – күллі мұсылман үшін қасиетті мерам. Асыл дінімізде екі айт мерекесі бар. Ораза айт және құрбан айт. Міне бүгін Алматы қаласының орталық мешітінде құрбан айт мерекесі кеңінен аталып өтілуде. Пайғамбарымыз саусының өзі хадисінде мен осы мереке етуге бұйырылдым деген. Сондықтан мерекені мерекелік көңіл күйде өткізуіміз керек. Еліміз аман, жұртымыз тыныш, жақсылықта, төрт көзіміз түгел, аман есен жыл сайын осындай құрбан айт мерекеден жете берейік. Айт намазын жамағатпен оқыған жұрт бір-бірін құттықтап үйлеріне қонақ қылып жатты. Шат-шадыманға толы мейрам Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының ұйымдастыруымен «Асыл мұра» бағдарламасы аясында өткізілді. Қазақ елін осы мерекемен құттықтай отырып, денсаулық тілеймін, бала-шағаларына амандық тілеймін. Патшамызға сабыр берсін Алла Тағала. Дин исламға қуат берсін, жастарымызға өмір берсін. Аллаһу Тағала бәрімізге де салаха амашылық берсін, елімізге тыныштық берсін, елбасымызға хидаят берсін. Бүгінгі құрбан айтқа осы Алматы қаласына келіп отырық, негізі Ақтөбеден келіп отырмын. Мереке барысында алты бақан құрылып, арқан тартыс, қол күрес, асық ату, қой көтеру сияқты сайыстар өткізілді. Кейбіреулер балалық шағына саяхат жасаса, енді бірі өзара күш сынасты. Қой жарысына қатыстым, 80 рет көтердім. Қазақта мақал емес пе? Күш атасын танымас деген сияқты. Айттық, мереке күнге күй сезіледі. Өзім жаңағы жылға қарағанда осы айт мезгілін асыға күтем. Мейрамды көппен бірге қарсы алған қауым елге деген тілектерін біздің арна арқылы жеткізді. Барша мұсылман қауымына ұлық мереке болып саналатын осы құрбан айтпен шын жүректен бүкіл қазақстандық мұсылмандарды құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, аспанымыз ашық, заманымыз бейбіт болсын. Шалатын құрбандықтарыңызды Алла Тағала қабыл етсін, отбасыларыңызда тек қана жақсылық, қуаныш, шаттық, береке болсын деп тілеймін. Бүгін өте бір бақытты күн, мерекелі күн. Құдай халқымызға тыныштық берсін, елбасымыз аман болсын. Барлық тілек тілеген бағанадан бері айтып жатқан тілектің бірі қабыл болып, аман есен жолдарың болсын балалар. Бұл мейрамда Алла разылығы үшін құрбандық шалынады. Әр үйде дастархан жайылып, адамдар бір-бірін құттықтап, жылы лебізімен бөлісіп, бір-біріне сыйлықтар таратады. Халқымызда бұл мейрам ежелден тойланады. Бұл адалдықтың, қайырымдылықтың, мейірімділіктің көрінісіне айналған. Қазақстан халқын құрбан айт мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Санат Ілияс, Дәулет Жаманқұлов, Асыл арна.